Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kâle Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu. Ala usalli bikum salate Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Fasalla فَلَمْ يَرْفَعْ يَدَيْهِ إِلَّا فِي أَوَّلِ مَرَّةٍ. Tirmizi'nin As-Sunan kitabında және Ан-Насаи'nin As-Sunatul Kubra еңбегінде сахих танылған Абдулла ибн Мас'удтан келген мына бір хадис келтіріледі. Абдулла ибн Мас'уд, Аллах Тағала одан разы болсын, былай деді: сендерге Алла елшісі саллаллаху алейхи уассаламның оқыған намазын көрсетейін ба деді. Сөйтіп намаз оқыды, және ол екі қолын намаздың басында бір рет қана көтерді. Имам Аль-Бухаридің Құрратул Айнайн атты еңбегінде Әл-Барра ибн Азиб радиаллаху анхуның хадисін жеткізеді. Әл-Барра ибн Азиб былай дейді: пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның намазын көрдім. Ол намаз оқыған кезде такбірді қолын тек бір рет қана намаздың басында көтергенін көрдім, және басқа жерде екі қолын көтергенін көрген жоқпын деді. Ас ибн Кулайбтан да осы мазмұндағы хадистер, сөздер жеткізіледі. Имам Абу Ханифа рахимахулла, Абу Ханифа мазхабының ұстазы, ол ғалым осы хадистерге сүйене отырып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның оқыған намаз үлгісі осы деп, осы дәлелдерді ала отырып, намазда екі қолды көтеруді алғашқы такбірде намаздың басында ғана жасалынатын айтып дәлелдеген болатын, және соның намаздың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннет намазы деп айтқан болатын. Және де бізде мұсылман үмметі имам Абу Ханифа рахимахулланың мазхабы бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетіне амал ете отырып, осы хадиске сүйене отырып, жоғарыда келтірген хадистерге сүйене отырып, қолдарымызды намазда алғашқы такбірде бір рет қана көтереміз. Аллах Тағала намаздарымызды қабыл етсін, қате кемшіліктер болса толықтырсын. Уа ахиру дауана анил хамдулиллахи раббил аламин. Алла разы.